мен айтсам. Сұрап жүрсің ғой баяғыда. Дәл қасыңда Жандарбек жатыр еді. Кезектегі дәл сырым жақ болып кетті. Егіз әрі аттаған жаман болады. Ресіне Жандарбекті аттап кетті. Өлең айтсақ дүние келіп жатыр. Бұл айтыс болмай отыр, босаңыр ау. Тәп-тәуір мынау қымыз мұрындықты, кәдімгі сырым мұрындық жасадық ауай. Сұрапылдар ішінде жұрттан қалмай кеп қалды Жетісудың бір ақыны. Сұрапыл кім десең ол Жандарбек қой. Очкимен ақтанылған мына түрі. Далада да көрейік кезек беріп. Халыққа айтылмай ма бір ақылы. Қанша ақынның шляпасын қайрар екен. Ақынға сөз берейін шляпыны. Айтыс мұнда болғаны жақсы болды. Орны сахнаның ерек боп тұр. Тамақты көп ішетін ақындарды даладан алыстатпау керек. Ақындардың алдына қымыз құйып, ерекше айтыс жасап отқан халық. Сырым деген сұр жылан кеп қалды деп басына қымыз құйып жатқан халық. Нағашыда очки бар, шляпада бар, қатылдау болады екен өмір кейде. Албандардың бауырға шляпасы, сонда не жиендерге берілмей ме? Жиеннің тыржалағаш отырғаны қарачкидің артына көрінбей ме? Құдайға шүкір енді көз көрді ғой. Айтып ем албан бірден өзгерді ғой. Әдірше бір очкиді беріп қойды, шляпады кигізіп сөз берді ғой. Албан деген намысты халық екен, сынап өтім шляпа тез келді ғой. Бірақ оған риза бола алмаймын. Шляпа деген бір түйір көз болды ғой. Мен шляпады айтқалы 2 сағат, ол да шапан болаты кез келді ғой. Әр нәрсені сұрайды жаман қонақ. Асында сухариден бастап едің. Содан соң очкиге хабары болады. Бұл тойға тыр жалаңаш келіп бедің. Бұл деген көп сұрауға маман болады. Аузы дәу адамның өмірде де аппетиті осындай жаман. Ерекше қазір бәйге басталмақшы. Қабатын жүйріктер бір бағытпенен. Ел достай комментатор келіп отыр. Еңбегін осы тойға анық көрем. Өзде аламанға ат қоспақшы. Есімі ол жылқының даңқ деген. 59 нөмірде. 59 нөмірде ол шабады. Жылқы болсын бұл топты жарық беген. Албандардың атына шулай бермей. Ел досы да қолдаңдар халықпенен. Бәрімізден ерекше тілек болсын. Тұлпары шауып қайтсын шабытпенен айқай. Дрон кеп жатыр. Дрон келсе айтыста аяқтайық. Ол да бір неге боларын біліп отыр. 2 сағат отырдық мына маңда. Ақындар біраз тізе бүгіп отыр. Ағайым бұған риза болыңыздар. Ырза болсаң алақан ұрып отыр. Осы ауылдың баласы аят ақын. Айтысты қыздырсам деп шығып отыр. Ақындар жырласын деп кезек беріп, қазірше өзі іштен тынып отыр. Ел доста бәйгесіне қатта сығып, аттың басын алаңға бұрып отыр. Жандарбекте өлеңге бәрін қосып, көмейден біраз өлең шығып отыр. Осыменен айтысты аяқтайын демеңдер, бұлар неге қуып отыр. Тұлпарым келсеген деп ел дос отыр, бір қойым келсеген деп сырым отыр.